Kazakistan'dan ketip jatkandar esek deydi. Aa, jok, men dürüst aytpadım, keşiriñizder. Kazakistan'dan esekter ketip jatır deydi. Bayağıda er aulda esi joktoy baylaudı görmey, koranı bilmey, üyürümen jüretin kalkan kulak kazır körünbeydi. Mınau menin esegim timeñdir dep aytkan bireudi bilmey östük. Köşeden ustap alıp, kajetine minesin, kırdağı koyuna barasın, şöbüñdü de şabasın, arbañdı da jegesin, jumısın bitkesin, kuyruğunan bir tebesin. Ol bayık sözü sonda eñbegi adal, eti aram janıwar. Kançama şaruan tındırsa da kazekem oğan mırnın şüyürüp, eşek deydi. Eğin kanatıp tırıp şıkılıp, ıkılıp minet. Al esek at tuyağı şınamaytın tastak kırmen tauda da tersin sıdıratın tikendi şengel bauda da jüre büret. Bırak keyingi jıldarı olardın bärin kıtaylıktar kırıp ketipti degen de estedik. Tersin sıfırıp alıp etin anqusqa jem kılıp kırga tastak ketkenin bireuler körüpti mis. Onun tersin kayt et desen, koy men karamaldın tersinden bir neşe ese kalın bolğasın, kabat-kabatka ajıratıp ne bir büyümdar şıgarad eken desti bilgiştir. Sen beyin desen, şını men auldarda esek jok, barının öz äulie bok kötken, kaydağı kara jumıs, aram hayvan kazır adam em deyit. Astananın aynalasındağı bir esek, yemş bok kötüpti dep jurt aytkasın bardık, kördük. Ər qaray, ayna tilisi jalgastırat, erptesim Kayırken Otınşı'nın sözleri kesek-kesek, mingeni esek. Bir kezdere auldarda esekter üyür-üyürmen emin erkin jayılıp jüretin. Biz oñtüstükte bala günümüzde bunu men malda baktık, kıyda şıgardık, türlü şaruvalarga paydalandık. Bırak kazır adamdarda tarapınan buğan sıran şok şaruvaga asa köp paydalana bermeyt. Esesine biz Astana mağın aralap jürüp, kara ötkel mağınan däl osı esekte äreñ degende taptık. Onun özü jalgız. Bırak son uaqta, däl osı salpan kulaqtı januarlardıñ sanı kürt kemip ketti. Osılay jalgasa berse, erten esektердиñ özü kızıl kitapka enip ketuwi mümkün. Елорда маңындағы бұл есектің жағдайы жаман емес. Оңтүстіктегі жануарлар секілді арбас сүйремейді, қи шығармайды. Онымен суретке түсуге адамдар арнайы келеді. Жануарды иесі театрлардағы қойылымдарға жалға береді екен. Бір сахнаға шыққаны 25 мың теңге. Халық үшін бұл есекті асырап отырды да. Есек жем деген ауру бар ғой. Солар келіп есекке жем беріп, сол үшін ғана асырап отыр. 3 күн 3 сеанс болады, өзі келеді, есекке жем береді. Денелеріне қотыршық кете ма сондай бір нәрсе сол кетеді, сосын есекке жем бергенде. 11-ші сынып оқитын Нұрсұлтан Салпанқұлақты ауылға осыдан 10 жыл бұрын Қызылордадан алдырғанын айтады. Бүгінде оны ешқандай шаруаға пайдаланбайды. Малмен бірге жайылымда жүреді екен. Естігем есек азайды дегенді. Бірақ та ол көбінесе есек үй жақта ғой, бізде северде вообще есек жоқ. Осы Астана бойынша жалғыз есек өз. Қырғызстан жақта бір телефоннан көргенім бар, есек сойып атқандарды, не істеп жатқандарды. Одамдар білмеймін, көзіме осы есек қызық үшін көбінесе. Жануарды іздеп Қорғалжынға дейін барып қайттық. Елді мекенде бүгінде 2 ақ есек бар. Оның өзін иелері қорада шығармай ұстап отыр. Ал еліміздегі жауапты органдар бұл тақ тұяқтының есебін жүргізбейді екен. Соңғы уақытта нақты қанша жануар шекарасқаны белгісіз. Тайға кетіп жатыр, сол шығар себебі. Бізді қорғалжын өзі есекті көп емес аз. Отын тасиды мысалы. Арбаға жегеді. Қазір ешкім ондай шаруаға нетпейді. Оңтүстікте де жағдай күрделі. Бұл ауылдардың символындай көрінетін жануардың саны соңғы жылдары күрт кеміп кеткен. Өзіміздің қарагөздер оңай пайда табу мақсатында ауылдағы есектерді жаппай ұрлап сатып жатыр екен. Жұмыс істеп жүрген жерімде Қытай азаматы жүрді, бір қазақтар жүрді. Есектің, солар есек іздеп жүргенін естігем. Өзім құлағыммен естім, қазақтан. Қытайлар 400 мыңнан алып, сол Қытай таптым. Соны бір айдың ішіне 40 есек жинауым керек деп жүргенде естіп жатырмын. Соған қараған, сонда есектер Қытайға кетіп жатқан шығар деп ойлаймын. Мәселен, Жамбыл облысындағы Талас ауданында бір кездері 400 есек емін еркін жайылып жүрген көрінеді. Қазір жануар жоғалудың сәлақ алдында тұр. Біздің әулетте автокөлік жоқ. Менің көлігім осы есегім. Базарға да осымен барамын. Үйдегі шаруаларды атқарамын. Көрші қолаңда жұмыстарына пайдаланып тұрады. Бұрын ауылда есек көп еді. Қазір менде ғана бар. 20 жылға таяп қалды. Үй шаруасына пайдаланып отырмын. Қытайлықтар есекке тегінен тегін құмартып алған жоқ. Оның терісі адамды жасартады, денсаулығын қалпына келтіреді деген дерек бар. Бүгінде көршілеріміз Африкадағы салпан құлақтарға дейін алдыртып жатыр. Жануардың әр басына 5 мың долларға дейін ақы төлейді. Есектің терісі бедеу әйелдерге өте таптырмас дәрумен. Сондай ақ есек терісі адамның бет әлпетін жақсартып, жасартады. Есек терісінен жасалған дәрі құрғақ жөтелге, бас айналуына қарсы суықта бауырғанда пайдалануға да болады. Еліміздегі есектің барлық
барлығы Қытай қазанында қайнап жатуы мүмкін. Олар жануардың терісін сыпырып алып, 12-14 сағат боқтырып, Эдзяо атты қоңыр түсті желатин өндіреді. Жастық эликсиріне сұраныстың жоғары болғаны соншалық, қытайлықтар өздеріндегі 11 миллион жануарды тауысып, Орта Азиядағы салпаңқұлақтарды қыруға көшіпті деген деректер ғаламторда толып тұр. Бұл жерде сіздердің сұрап отырған Эдзяо дегеніміз есектің терісінен жасалады. Есектің терісін қайнату арқылы оны клей сияқты отырып шығарып жасалады. Есектің терісінен бір кішкентай қалбырлы Эдзяо шығады. Яғни бұны көп жасау үшін көп мөлшерде кетеді. Препараттың бір қорабының бағасы кей жерлерде 2000 долларға дейін барады. Жылына шамамен 4000 тонна өндірілетін көрінеді. Ал оны дайындау үшін орта есеппен 1 миллион есек сойылады. Бұл енді көбінесе ішкі Қытайда мына Шандоңда қояды, сондай өлкелерінде жақсы қолданады. Мен енді өзім интернеттен қарағанда қолдану жасау рецепті енді қарапайым, бірақ кішкене уақытты алады екен. Бар болуы мүмкін, бірақ өте аз. Өйткені бұл жаңа айттым ғой, бат ретінде де келеді, негізі бар. Жыбырлағанның бәрін керегіне жарататын көршілер есектің құлағынан да дәрі жасайды екен. Қазір Орта Азиядан тонналап етін экспорттап жатқан көрінеді. Әсіресе Қырғызстан мен Тәжікстандағы жануарлар таусылуға жақын. Ал жабайы есектер Африканың территориясында, Иранның территориясында тіршілік етеді екен. Қазірде олар жойылып кеткен жағдайдың өзінде де олардың тарихи мекендерінде тіршілік ететін жабайы түрлері бар. Есектің еті арам, еңбегі адал деп қазақ тегінен тегін айтпайды. Ауылда кезілген шаруаңды бітіретін жануардың тұқымы тұздай құрып барады. Бұлай жалғаса берсе ертең тақ тұяқтыны хайуанаттар бағынан ғана көруіміз мүмкін. Қайырген отыншы, Айна.